бәрінен биік екен. Мен сені мәңгілікке сүйіп өтем. Қайырлы таң көрермен. Бүгін Орталық Азиядағы аналарға арналған жалғыз музейге келдік. Өткен ғасырда өмір сүрген аналардың тұрмыс тіршілігінен сыр шертетін бұл мұражай 2018 жылы Қазақстанның Гиннес рекордтар кітабына енген екен. Ендеше ержүрек қыздар мен батыр аналарға арналған музейге бірге саяхаттайық. Бұл музей қазақстандық аналардың тарихи мәдени шаңырағы. Музейде 500-ге жуық экспонат бар. Құнды жәдігерлер 7 экспозициялық бөлімге топтастырылған. Соның ішінде ең маңызды бөлім жартай тәріздес киіз үй. Дәстүр мен салт, қолөнер мен ұлттық мәдениетіміз өзара үйлесім тапқан киіз үйдің ішкі жабдықтары этнографиялық талаптарға сай орналасып, аналарымыз өткен ғасырда қолданған бұйымдардан сыр шертеді. Көптеген мынау көне қазақ аналарының кезінде пайдаланған жасаған қолмен жасаған мінекей әр өңірдегі аналарымыздың кілемдері. Өте көп, бізде 25-тен астам кілем бар. Бұл кілемдердің барлығы да сол қазақ аналарының қолынан шыққан. Әр өңірді таныстырып айтып отырған кезде әр өңірдің өзінің кестетігі жаңағындай кілем тоқу өнерлері, өңірдік өзінің белгілері болған. Солардың бәрі осы кілемдердің ішінде сақталған. Ең көне бұл жердегі дүниелердің бірі мынау тұрған жаңа терімен қапталған сандығымыз шай сандық деп аталады. Музейде зергерлік бұйымдарға арналған бөлім бар. Мұнда тек қазақ халқының емес, түбі бір түркі әлеміне ортақ әйел әшекейлерінің түр-түрін кездестіресіз. Мысалы, 514 көне тиыннан тігілген Чубай ұлтының әшекейі Хушбу көздің жауын алады. Тарихы да тереңде жатыр. Әшекей шамамен 270 жылдан астам уақыт сақталған екен. Киімнің киелісі саналатын кимешектің де түрлі нұсқасы қойылған. Түрлі саласында қолтаңбасын қалдырған Гүлфайруз Исмаилова, Әмина Өмірұзақова, Роза Бағланова сияқты елдерге арналған өнер жолындағы аналар экспозициялық бөлімі бар. Ерлікпен қаза тапқан батыр арулар да ескерусіз қалмаған. Мысалы, Шығыстың қос жұлдызы Әлия мен Мәншүк қолданған заттар Ресейден арнайы әкелініп, музейге қойылған екен. Түнгі жапалақ деген атаумен жаудың құтын қашырған Хиуа апамыз бен отан үшін жан кешкен аруларға арналған ақпараттық тақта қойылған. Өздеріңіз білесіздер, мынау аралас Ресей мен халқымыздың арасында жаңағы байланыстар бола бастаған кезеңнен бастап біздің елге осындай туласамалар деп аталады ғой. Әртүрлі кезеңдердегі осындай сол кездердегі өздерінің жаңағы байлар, ауқатты адамдар өздеріне осындай самауырларды алғыздыртқан екен кезінде, солардың кейбір үлгілері сақталған. Кейінгі кезеңдегі, кеңес кезеңіндегі самауырлар бар, мына тіпті көне самауырлар бұрынғы кезеңдердегі. Бүгінде музейде орта жастағы әйелдер бейнесі экспозициясы толық жасақталған. Музей қызметкерлері аталған бөлімдермен шектеліп қоймай, өткен ғасырдағы қазақ қыздарының бейнесін сол заманда қолданылған киім кешек бұйымдар арқылы жеткіземіз деп жоспарлап отыр. Музейлердің ішінде көптеген іс-шаралар өткізіледі. Музейлерде жаңағындай кездесулер өткізеді, конференциялар өткізеді. Бұрын ондай болмаған музейлерде. Қазір біздің өзіміздің жеке музейімізді алып қарайтын болсақ, 2020 жылы біз халықаралық фестиваль өткіздік. Сол жылы біздер Қазақстанның суретшілерін жинап, бір топ суретшілерін жинап, қазақ аналарының суреттерін салғыздырттық. Бізге 100-ден астам суреттер келіп түсті. Суреттердің барлығы белгілі аналардың, тарихта болған аналардың, тарихта болған ақын жазушылардың, ғылым өнер қайраткерлерінің аналарының бәрін салғыздырттық. Суретшілер бірден бізге өте олар қатты қуана қарсы алды. Бізге ешқашан аналардың суретін салды, бір тапсырма берілмепті деп Қазақстан суретшілері де Астанадан, Алматыдан көптеген суретшілерге қатысты фестивалімізге. Ел аналары портреттік топтамасында Домалақ ана батасы, Сәлима апа, Қыз Жібек, Әлжан апа тағы басқа әйелдер тақырыбындағы көркем туындыларды басқа жерден кездестіре алмайсыз. Музей аумағында орналасқан анаға тағзым ескерткіші, сол ғанатындағы Нұр Мұсаха мешіті мен Күлиман апа медресесі сәні мен сәулеті келіскен ғимаратты толықтырып тұр. Жер бетіндегі жақсылық, ізгілік, қайырымдылық атаулының бәрі ананың ақ сүтінен тарайтыны рас. Бір қолымен әлемді, бір қолымен бесікті тербеткен аналарға қанша музей арнасақ та артық етпейді. Ендеше ұлы тұлғаларды өмірге келіп тәрбиелеген Зере әже, Ұлжан, Әлжан анасында алтын құрсақты аналар мен елбасына күн туғанда майданға аттанған қаһарман қыздар жайлы сыр шертетін музейге қонақ болыңыз. Таң студия бағдарламасын барлық шарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып лайк басыңыздар.